Түркияда әлемдегі ең кішкентай джинс шалбар тігілді. Оның ұзындығы 1 сантиметр ғана. Тігінші Дервиш Арының есімі қазір түрік еліне кеңінен танымал. Себебі ол Гиннестің рекордтар кітабына ену мүмкін. Бақытжан Омар кеңірек. Дервиш Ары тігіншілікпен бірнеше жылдан бері айналысып келеді. Бұл атадан балаға мирас болып келе жатқан кәсіп. Ұзындығы небәрі 1 сантиметрді құрайтын джинсы шалбарын тіккелі Түркияға кеңінен танылды. Бұл кішкентай киімнің кәдімгі түп нұсқасынан еш айырмашылығы жоқ. Түймесі де бар, тіпті қалтада қарастырылған. Осы шалбарды тігу үшін Дервиш 45 күн жұмсаған. 3,5 сантиметр олақ. Мен алдымен 3,5 сантиметрлік джинс тіктім. Кейін 2,5 қылып көрдім. Одан соң 1,5 сантиметрге жеткіздім. Міне енді 1 сантиметрге дейін тіктім. Көзге оңай көрінгенімен жұмысы өте ауыр. 38 рет талпынып көрдім. Біресе жібі үзіліп, материал шыдамай жыртылып кетіп жатты. Бұдан төмен тігу мүмкін емес. Себебі әлемде әлі ондай тігін машинасы шыға қойған жоқ. Тігінші бұл өнімін патенттеп алды. Енді Гиннестің рекордтар кітабына ену үшін өтініш білдірмекші. Әзірге бұл ойын жүзеге асыратын демеуші іздестіруде. Ал 1 сантиметрлік джинсы шалбарын сатып алғысы келетіндердің қатары күннен күнге артып жатыр. Әрине, бұл шағын киім үлгісін алуға көп адам ниет білдіруде. Бірақ бұл менің жеке рекордым болғандықтан ешкімге ешқандай бағаға сатпаймын. Себебі осы мақсатқа жету үшін қаншама тер төктім. Тек қалған 3,5, 2,5, 1,5 сантиметрлік джинстарды бере аламын. Дервиштің арманы орындалып, есімі Гиннестер рекордының тізіміне енсе, ол бұдан кейін әлемдегі ең үлкен джинсы шалбарын тігем деп отыр. Бұл рекорд әзірге перулік тігіншіге тиесілі. Ол 2008 жылы ұзындығы 43 метр, салмағы 7,5 тонна болатын шалбар тіккен. Ал Дервиш болса, 200 метрлік джинсы дайындауға әзірмін дейді. Бақытжан Омар, Нұралыген, Түркиядан.